Армысыздар, көптен бері ел алдына шықпай кеткен Нұрсұлтан Назарбаевтың конституциялық өзгерістерге көзқарасы қандай? Ата заңдағы түзетулер президенттің құзыретін тым шектеп тастамай ма? Бұл демократияның бір көрінісі деп ойлаймын. Бармасаң жұмыстан шығасың деп жұртты референдумға қатысуға мәжбүрлегені қаншалықты рас? Сендер енді міндетті түрде баруларың керек, былай дауыс беріңдер. Мемлекеттік хатшы сайлау учаскесіне неге кеш келді? Бүгін кештеу келдіңіз бе? Жоқ, мен таңертең жұмыста болдым. Референдум кезінде қандай заң бұзушылықтар тіркелді? Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызда сөзбе-сөз бағдарламасы, алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Сонымен конституцияға ұсынылған өзгерістер қабылданатын болды. Сөйтіп ата заңның 33 бабына 56 түзету енгізіледі. Есепке сенсек, ел тұрғындарының 68% 5-ші маусымдағы референдумға қатысқан, яғни сайлау учаскелеріне 11 миллион адам келген. Олардың қатарында Нұрсұлтан Назарбаев та бар. Экс-президент осылай қол болғады да кетіп қалды. Сұхбат бермеді, ләмін демеді. Ол жақтап дауыс берді ме, әлде қарсымын деген белгісін қойды ма, ол жағы бізге белгісіз. Анығы Нұрсұлтан Әбішұлы уәдесінде тұрды. Соңғы берген сұхбаттарында конституциямен берілген құқығымды міндетті түрде пайдаланып, референдумда дауыс беремін деген еді. Ал Қасым Жомарт Тоқаев ешқандай мәжбүрлік жоқ деді. Еліміздің тарихындағы өте маңызды күн. Халқымыз бүгін бетбұрысты шешім қабылдамақ, сондықтан бәрі жақсы болады деп мен ойлаймын. Ешқандай мәжбүрлік жоқ. Ең алдымен халқымызға адал қызмет етуге, конституциямызды қатаң сақтауға, басқа ұмтылыс жоқ. Алдымызда тұрған мақсатымыз, жұмысымыз өте ауқымды. Бәріміз ұлт болып, ел болып жұмыс істеуіміз керек. Айтпақшы, президент те ел қатарлы дауыс берді. Мемлекет басшысы таңертең өзінің сайлау учаскесіне тіркеліп, бюллетенге белгісін қойды. Таңдауын жасап, қағазын жәшікке тастады. Айта кетейін, ата заңдағы түзетулерге сәйкес президент құзыреті азайтылып, парламенттігі керісінше артады. Бұл қадам мемлекеттің тағдыры шешілетін сәтте шұғыл шешім қабылдауға кедергі келтірмей ме деген сұраққа жауабы мынадай. Президент мемлекет басшысы ретінде әрбір тәсілді қолдануға құқылы, сондықтан ешқандай текетірес жоқ. Ең алдымен парламент пен президенттің арасындағы тепе-теңдік болу керек, баланс болу керек. Сондықтан бұл демократияның бір көрінісі деп ойлаймын. Ешқандай тосқауыл болмайды президентке. Бірақ жалпы айтқанда, қаңтар оқиғасы біздің елімізде қайталанбас. Бұл мәселе бойынша мен күмәнім ешқандай жоқ. Жалпы саяси элитаның ішінде алғашқылардың бірі болып сайлау учаскесінің табалдырығын ел премьері аттады. Ерте тұрған Смайылов мырза жетіде есігін айқара ашқан учаскеге таңмен таласа жетіп келді. Жексенбілік ұйқысын қиып дауыс берген үкімет басшысы өзгелерге үлгі бола алды. Алайда Алихан Асханұлы қатты асығыс болғанға ұқсайды. Өз таңдауын жасап, дауыс беру парағын жәшікке салды да, ешкіммен тілдеспестен шығып кетті. Әлде ұйқысы қысты ма? Ол жағы өзіне ғана аян. Ал бұл күні сенат спикері Сергей Гоянғана ұшамаса, Мәулен Сағатұлы жалғыз өзі келген жоқ, жұбайын да 18-ге енді толған қызында ертіп әкеліпті. Мен отбасымда, мен енді жұбайыммен келдім, сонда биыл енді біздің қызымыз 18-ге толып жатыр. Алғаш рет дауыс беруге келді. Кімге берген, қалай дауыс бергенін білмейміз, оны талқылаған жоқпыз. Өйткені бұл енді әр азамат өзі шешу керек. Елімізге, елдің болашағына қатысты дұрыс шешім қабылдаған шығар деп сенемін. Мемлекеттік хатшы да әйелімен әрі қызымен дауыс беруге келген, бірақ Әшімбаевқа қарағанда Қарин мырза отбасымен бірге үстел басында референдум туралы жиі әңгіме қозғап қызу талқыға салғанын айтады. Басқа әріптестеріне қарағанда таңмен баруға асықпаған сыңайлы, кешігіп келгенін былай түсіндірді. Бүгін кештеу келдіңіз бе? Жоқ, мен таңертең жұмыста болдым. Одан кейін барып келіп отырдым. Мен де елдің қатардағы бір азаматы ретінде бүгін келіп өзім таңдауын жасадым. Сегодня с семьей, да? Супруга и с дочкой. Конечно, обсуждали фактически регулярно, ну, когда за столом обычно обсуждали в целом
идею референдума, тех изменений, которые инициируются. Емен жарқын сұхбат берген Ерлан Қарин 95-ші жылғы референдумды да еске алды. Қазіргі мемлекеттік хатшы ол кезде студент болған, үй жағалап, пәтер-пәтерді аралап, жұртты дауыс беруге шақырған екен. Ал бұл жолы басқа кейіпте. 95-ші жылғы референдумға қатыстым. Ол кезде мен студентпін. Сол референдумның алдында мен жа бастамашы топтың құрамында жүріп, пәтерлерді аралап, Конституцияның жаңағы маңызын түсіндіріп, елді аралап сөйтіп жүрген едім. Бүгін мен басқа неде кейіпте бейнеде қатысып отырмын. Сегодня молодые люди, я и, например, своих детей понимаю, что они очень активно интересуются теми процессами, которые происходят на стране. Мәулен Әшімбаев болса 27 жыл бұрынғы науқанға қалай қатысқаны жөнінде ол кезде кім болғаны туралы да ашып айта қоймады. Әңгімесін ұйымдастыру форматынан әрі асырмады. Ол кезде бүйтті, қазір сүйтті дегендей. Ол енді 27 жыл бұрын болды ғой. Енді ол кезде кішкене басқаша ұйымдастырылды деп айтсақ болады. Қазір енді біздің осы референдумымыз өте енді ашық түрде ұйымдастырылып жатыр, демократиялық түрде ұйымдастырылып жатыр. Барлық пікірлерді айтуға мүмкіндік бар, сынауға да мүмкіндіктер беріліп жатыр. Ешкімді сендер енді міндетті түрде баруларың керек, былай дауыс беріңдер деген андай ешқандай әңгіме жоқ. Ал Аида Балаеваны сайлаушылар қаншалықты белсенді болып жатыр деген ой маза бермепті. Осыны анықтамаққа талпынған президент әкімшілігі басшысының орынбасары ұйқысынан тұра салып референдумға бет алған, таңдауын жасаумен бірге ағылған жұрттың нөпірін өз көзімен көруге келгенін де жасырмады. Я хотела увидеть активность избирателей, поскольку практически вот в период агитационной работы и в целом, если наблюдать реакцию социальных сетей, мы видели огромную поддержку, в целом поддержку референдума, в целом желание пройти референдум, проголосовать. Я сегодня воочию хотела убедиться, насколько это правда. Референдумға деген бұқараның қызығушылығын мемлекеттік хатшы да байқапты. Қайда жүрсе де тұрғындар сұрақтың астына алған көрінеді. Сырын айтамын деп, шынын айтып қалған саясаткердің жексенбілік күнін қалай өткізетіні де мәлім болды. Жексенбілік күндері қалаға шығамын балалармен, киноға барамыз, тағы басқа бір жерге қыдырамыз, немесе саябақта көшеде қыдырып жүрген кезде осы күндері көп адамдар маған келіп амандасып, осы референдум бойынша сұрайтын. Содан да мен байқадым, шындығында да бұл оқиға үлкен қызығушылық тудырып отырған. Қазақстанның еңбек ері, театр және кино әртісі Асанәлі Әшімов те саяси шарадан қалғысы келмеген. Жақында ғана 85 жасқа толған өнер қайраткерінің Шымкент қаласына дауыс бергені жұртты таңғалдырды. Ол бұл күнді ұлы тойға теңеді. Өте Шымкент, Шым қалада жанұямызбен дауыс беріп шықтық. Халық үшін жасалған референдум, бұл халықтың мейрамы, үлкен той. Сондықтан тойларыңыз құтты болсын. Халықты өздеріне қаратқан да, сайлау учаскесінің комиссия мүшелерін әбден састырғандар да болды. Батырлардың киімін киген алыптарды көргенде абдырап қалғандары бар. Біздің референдумда мультфильм кейіпкерлері де жеке таңдауларын жасады. Алматы қаласында түсірілген видеода желіде желдей тарады. Мұнда комиссияның екі мүшесі бірнеше бюллетенді жәшікке салғаны камераға түсіп қалған. Олар туыстар үшін дауыс берген мойындапты. Ал сіз үшін құрметті көрермен, бұл жолғы референдум несімен есте қалды? Дауыс берерде қандай жайттарға тап болдыңыз? Пікірлеріңізді жаза отырыңыздар, бірге талқылайық. Хабарымыздың кезекті санына ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, жақсылықта жолығайық.